Исәнмісіз, турдан тура эфирда Татарстан хабарлары студияда Айгүл Бәдірдинова бүгін программада. Нинди яңа проектлар, инвестициялар жәлеп итә? Площадка она востребована. Россия венчур фотоконференциясында Нияз Рахман булып кайтты. Яңа Сосновка бистәсендә яшәүчеләр Казанның яңа генераль планыннан курка. Йоклаганыбыз юк, ашаганыбыз юк, дөресен әйткәндә, безнең уламаганда килеп төште каягы башыбызга. Йортлар урыныннан чыннан да юл узармы? Гүлнәс Сәйфетдинова шул хакта. Сибгат Хаким урамы җәяүлеләр урамына үреләчәк, ә Казан аренага якын килеп булмаячак. Ел сайын була торган хәл түгел, шуңа күрә әзерәк түзеп торсак та була. Дөнья чемпионаты вакытында кайсы урамнар ябыла һәм транспорт ничек йөриячәк? Айзар Шаймарданов белеште. Гомерләрне саклап калучы кушымта. Чынлап та бик уңайлы приложение булып чыкты бу. Кушымта белән Руслан Хасанов та танышып кайтты. Мында инвесторлар үр яңа проектлар эзләп килә. Бүген Казанда Россиянең венчур форумы гөрләде. Анда 800-дән артык инвестор катнашты. Ә үз проектлары белән шын мәйданга чыгу өчен 600-дән артык стартап яңа мөмкинлек алды. Ни өчен үзебезнең проектлар тормышка кереп китми, ни өчен? Күпләр чит илнекен сайлый һәм бу хәлне төзәтү өчен ил күләмендә нинди чара күрмәкчеләр? Татарстан нинди проектлар тәкъдим итте? Алардан Нияз Рахман күреп кайтты. Сегодня вот работаем, то есть полностью погружаем всю цепочку. Марат Дусаев терлекшелек тормағында яңалықны көп еллар доғамында үзлі венчур фонды көргізбәсіне яңа проект олып келген айдекотердамында қолық іші атырған сөт турында барлық мағлуматының біліп болады ол. Бұл программа қатта сиырдың қойса олда сауғанларын, құшаматын қам қатта барлық медицина көрсәткішлерін көрсәті. Тем самым как бы поднимается уровень доверия. Шул рәвешле товарға шаны шарты. Мәсәлән, бу сөтнең саклану вақыты 10 көн. Шуннан соң берілген бу номерға башқа товарға күшәбез. Демәк, системаны алдап булмаячак. Бүген форум кысаларында проектлар белән Рустам Миниханов һәм Россия президенты ярдәмчесе Андрей Фурсенко да танышты. Президент блокчейн платформасында эшләүче аграрийум проекты белән кызыксына. Ул сатып алучы белән авыл хуҗалыгы товар җитештерүчене турыдан-туры тоташтыру мөмкинлеге бирә. Он поверил этим фермерам, мы будем гарантировать. Вот это планета. Казанда ашылған Россия венчур форумында дүнияның 24 елінден 542 проект қотнаша. Араларында Германия, Қытай, АКШ уәкілдері бар. Элек біз Татарстан ішінгіне қызықлы проектларын сайледіре. Бұғын кенде ол енді дірісінгін айтына 5 жыл бойып кискен рәвештә үзгәрде. Һәм без глобаль проектларны гына сайлап алабыз. Пленар утырышта бүгенге венчур базарының мөмкинлекләре хакында фикер алыштылар. Кызганы шетелләр белән чагыштырганда Россиядә масштаблары әллә ни зур түгел, ни бары 200 мең доллар тирәсе. Президент булган проектларга игътибарын юнәлтергә чакыра, чөнки моңа кадәр беркем белмәгән әйберләр инде иртәгә дөньяны яуларга мөмкин. Будет много неудачных проектов. Это нормально, ничего страшного, надо двигаться вперед. Надо поддерживать. И вот сегодня я прошел, я думаю, что 90% тех проектов, которые мне показали, я дал поручение, чтобы наше ведомство, министерство попытались использовать. Ну, может быть, еще связано и с тем, что нет полного доверия. Россия жетештерілген инновацияларға ұшаны жетіп бітмей, күпілер шетелден толысынша әзір болған проектларын сатып алырға көніккен. Менімше, қазір олға кетіш бар, һәм ұзақламай нәтиже берешек. Әлігі венчур базарына шыққан стартап проектлар инвесторларының ұшаны үшін оқылау үшін күрешерге мәжбүр, ләкен дәлдет әрдәмінен башқа да мүмкін түгіл. Нияз Рахман, Данил Филатов, Яңа ғасыр каналы. Шүпні яндыру заудының инвесторы түзілішке қоршы шығушы бір түркім активистіні шетелге алып барыға әзірләне. Қазір иліні сойлылар визі мәселесі қалетілі. Бұ қақта бүгін Қазан Кремлінді қабар еттілер. Шырашу графикада түзілі. Бұ мәселеге қората инсынғы яңалықларыны өзәлі әлемов жеткірі. Асинова, Азина, Казань, Зеленодольск, вот полностью Татарстан. Давайте мы проведем референдум. Әлі кеше генә ішші түркімнің отырышы ұзды, бұл сөйлесу тынышырақ хислерге берілмейше тәкдимдер хақында фикір алышып барды. Пиролиз қалдықларыны термик тарқату хақында сөйлесулер, ғалимдер олар қорашында есепке алуларын тілей, сұраулар да тәкдимдерде жетерлік. Все те вопросы, которые я получаю от вас, меня электрон почта, чатлардан язма рәвештә юлланган сораулар барсы да инвестор экология төзелеш министрлыкларына җибәрелде. Берсе дә игътибарсыз калмаячак, алардан җаваплар көтәбез. Барлык тәкъдимнәр бердәм документ итеп тупланачак, мәсәлән инде Кремльнең рәсми вәкиле хәбәр итте. Шөпшәр яндыру заводы темасы буенча республикабыз президенты даими рәвештә җәмәгатьчелек белән очрашу хакында хәбәр итеп торалар аны. Әлбәттә, Рөстәм Миниханов инвесторларның килүе һәм аларның халық белән аралашуы Казан һәм Яшел Үзән яшәүчеләр активистлары белән сөйләшү диалог алып бару теләген хуплый.
Шубьяндыру заводын тезерге жинуши инвестор шырашуларына деуам итешек, шахси көрушулер видеоконференцияларда кытыля, оларның графика келес отнаға белгілі болашақ. Хазір инвестор шетелдешлеуші Шубьяндыру заводына саяхат ұйыштыру мәселесін халите. Группа активистов разделилась. Активистлар хазір екі лагерға бөлінген. Біреулер шетелге бүтінлей бармасқа керекті. Екіншілері тәжірибені қорарға риза. Хазір бардық фикірлерін де есеп қолып, есімлік түзілі. Европаға бару үшін визия сатырға керек. Мұны да оператив рәуіште шешерге жиналар. Пресс-турны жәмәғат тыңлауларына қадар ұйыштырырға планлаштыралар. Әуіл июн айында өтешек. Шүпіні яндыру ең сұңғы етап. Зауытта барлық қаты күн көріш қолдықларында ұзатмайлар. 4 ел ішінде шүп шарыны түрлерге айыруны жайға саларға жиналар. Мұның үшін 14 пункт керек. Әкелесі елға Татарстанда пұялаш кертуші ұйышма ашылашақ. Гүзел Әлімова, Марат Зайдуллин, Яңалық Сыр каналы. Балық Пестесі районының Көгершин ауылын су басу қорқынышы бар аянда 500-ге яқын ерт, 1300-ліп кіші еші. Әдеттен тұшқалдар министрлығынан хабар етулерінші бердегі боа кетерге мүмкен метр ярымлық тұрбадан ғына суағып күлгір алмай. Аның түбән тігірменлік ауылы тересінен өтуші автомобиль юлында юу қорқынышы бар. Хазір су басуны болдырмас үшін шаралар көрелер, махсус техникалар жібергенлер. Халық та күтілмеген хәлдерге әзір болырға тиеш, документ һәм киімдерін жиыштырып қою зарур. Баздан бәрәңгіні оларға малларына қорқыныш болмаған орынға көшіруге кеңеш етелер. Мәскеуді самолетларыны башқа аэродромларға отыртырға мәжбүр еткен тұман бізге де келе. Синоптиклар бүгін түнлі қамертеге ертен юлларда көз көрімінің нашарлануын фаразлы. Әдеттен тұшқайлар министерлігі трассаларға шыққанда машинаның мақсус ұтларын яндырыға, тезілік режимін соқларға, әже әулелерге мақсус жилетлар керіге кеңеш еті. Бүгін Кремльдә төрле басмаларда дөреслеккә туры килмәгән мәгълүмәт тарату очракларына да тукталдылар. Кызлары татар теле дәресенә йөрмәгән өчен янәсе гаиләгә штраф салганнар, ә баланың әтиенисен эштән куалар. Берничә мәгълүмәт чарасы шундый язма бастырган була. Әлеге хәбәр фейк, ягъни ялган, диде Лилия Галимова. Фактлар киресен раслаган 9-нчы сыйныф укучысы 2-нче һәм 3-нче чиректә рус теле дәресенә йөрмәгән. Әтиенисен балиг булмаганнар комиссиясе утырышына чакыралар, килмәгәннәр. Кызның әнисе 1 елдан бирле рәсми рәвештә бер кайдада эшләми, әтисе декабрьдә үк эштән киткән була. Министерство образования үз хатын тапшырды шул ике редакцияга. Бу информацияны кайдан алдыгыз? Ким сезгә бу информацияны бирде дип? Ләкин закон буенча үзегез беләсез, средства массовой информации законы буенча алар үзләренең источникларын әйтмәскә дә мөмкин. Шуңа күрә хәзерге вакытта әле билгеле түгел ул информацияны кайдан алганнар икәнен. Қазаның яңа генпланындағы өзгерішілер яңа Сосновка бестесі холқын бұршуға салды. Олар картыда өз тұрақ пунктлары орнында зур юл көрген. Ене сүйлерін сүтіп, яңа трассаға юл беріге тұру келешек дейлер. Бұ мәселе бойынша олар бестедегі мәдәниет юртына жиылды. Біз ісе шахар жетекшілігінен мұражаға титтік. Юл бесте оша ұзарма. Гүлен Сайфеддинова репортажы. Бестеде яшәүчеләрнең чираттан тыш җыены, соңгы көннәрдә таралган хәбәргә ышанырга да, ышанмаска да белмиләр. Ишатмайын дип, агыбыз юк, ашаганыбыз юк, дөрес чынны әйткәндә, безнең уламаганда килеп төште каягы башыбыздан, ишен дигәндә, үйләребез үстәсен ишеттек. Без бу үйләрдә инде 22 ел 94-тан бирле нишә ел 3 бала үстердек. Без хәер пенсионерлар кая барабыз? Идез ялмыйбыз. Кая барабыз? На карте указана дорога, которая должна проходить прямо по домам нашего поселка. Яңа Сосновкаға мындай хәбәрләр Қазаның яңа генераль планы проектын күргәш килә. Гәрчә ул әлегә расланмаган булса да, расланыу-расланмауы билгеле булмаса да, халық борчуда. Соседи ходили на Груздева, хотели получить разрешение на строительство. Күршеләр Груздев урамындагы шәһәрдә төзелеш өчен рөхсәт алу идарәсенә барган иде, бирмәгәннәр. Моны проект буенча бистә аша яңа юл китәчәк дип аңлатканнар. 40лап йортны сүтәргә җыйналар икән. Без каршы анда юлдан, ул юлны үткәрсеннәр басудан. Юллар бүтән үтергә тиеш. Авылларны урап, авыл уртасыннан түгел. Иләр безнең ветхи жилье түгел, бик матур яңа йортлар. Җыенда Совет районы хакимиятеннән вәкил булмый, шуңа да юл проект турындагы сорауларны без башта республиканың юл хуҗалыгы министрлыгына юлладык. Монда безне Казан башкарма комитетына җибәрделәр. Җавапны шәһәр җитәкчелеге язма рәвештә бирде. Казанның хәзер гамәлдә булган һәм яңадан төзелә торган генераль планы буенча әлеге территориядә стратегик әһәмияткә ия яңа юл салу күзаллана. Әмма хәзерге вакытта төзеләчәк юлның кайда булуы, аның шикләре мәсьәләсе хәл ителмәгән. Яңа Сосновкада яшәүчеләр хәзер бу проектның детальләрен һәм үзләренә никадәр кагылашагын көтә. Шуннан соң алга таба нишләргә икәнен хәл итәчәкләр. Гөлназ Сәйфетдинова, Альбина Сылгараева, Илшат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы.
Шалада пенсионерларга бакшага бушлай йөрү үчүн транспорт талондары бере башладылар. Быйыл башка айлар менен чагыштырганда соңураак тутуналар. Муну транспорт идарасы тарапынан туткарлык менен оңдоталар. Талонун 4 урунда алырга мүмкүн. Муну үчүн бакша документи, кызмат кынагасы, ИНН, пенсия таныклыгы һәм паспорт керек. Колу эртеңги 6-дан ук шират ала башлаган. Хакимият вакилдери оңайсызлыкны кишилер үзлерине үзлери тудура деп саный. Тажрибе көрсөткөнчө биринчи күнү һәр вакыт шират була. Экинчисине тынычлык орношашак дейлер. Биз барыбир эртерээк келдик инде. Тезирээк алайык. Душу, чтобы успокоить быстрее. Вот. Килдик, кешекуп. Кешекуп, урундюк, кортларга утырга. График выдачи талонов размещены на всех. Талонлар тарату барлык пунктларда ойыштырылган. Олар бер ой дауамында киндезге бирден кишке бишке кадар ишли. Биринчи күнү шулай шират була. Ташламага ие бир гене граждан да талонсыз калмаячак. Күннің башқа яңалықларына көшек. Футбол бойынша дүния чемпионаты ойындары күнінде Қазанның 3-ші транспорт дамбасы ябылашақ. Бұның Қазан арена терасындағы сыңғы миліге туры келуі білен байлы. Стадион янында белгілі бір диаметрдағы бұжырада транспорт ерге тиіш түгіл. Оның қарау жәулілер үшін яңа 200 автобус қойташақ. Бұшлай транспортта бұла. Тағы нендей өзгерішлер күтілі? Ойзар Шаймарданов сөйлер. Мне вон машина ерешин, дня чемпионат вахтанда, бурунда, бутенлей, куры был моя ща бухазан, сибгат, хаким, урама, ам чемпионат вахтанда, ул тул сынча, жеулилер, урамына урлешек. А чиста урамына брелеши, ся бара фифа уйнар вахтанда, гна я влаша. А мне бой Ямашев хам, адаратский урамнары киселеши, жанатарлар ищен, сунгу тукталыш булашак, мыннан Казан арена кадар футбол караушыларыга, уйн вахтанда, жеу барыга туру келешек. Уйын күннәрінде 3-ші транспорт дамбасы ябыла. Қазан арена янында яшаушылар үшін бір фатирға бір машина есебінен рұқсат қағазы беріліп, барлығы 4000 данада. Юллардың ябылуы машина жүргізушілер үшін үстеме қиындық тудырады, әмма халық мұны аңлап қабыл етті. Тағын қай шанәлі үш шәһәріне дүние футболы келешек. Менімше зор проблема түгіл, чөнки мундиаль ол ел сайын бола тұрған хал түгіл. Шуңа күрә әзірек түзіп тұрсақ та бола. Будут возникать большие трудности, большие проблемы создавать дополнительно. Наверное, все-таки это перебор. Кыйындыклар була инде ул. Андай нерселер буларга тийиш да бул. Жолдорун кайрап баштадылар. Шуңа күрө азыраак кене кыйынчылыктар була инде. Түзөргө азырмысы? Риза андайга. Жолдор жакшы болсун. Менин үчүн зур проблема түгөр. Мен түзөргө азыр. Машинада жүрүшөксүзбү соңку күндө? Ийе. Башка урундардан? Ийе. Жамаат транспорты да яхшы ерешек, хатта түнле тамамланышақ ойынлардан соң вақытында үйге қойтып жетерге мүмкін болашақ. Работа общественного транспорта следующего районе. Үш ойын кешкі 9-да баштана ол күні жамаат транспорты хам метро түнгі 2-ге қадар ішілейшек, абарлығы 400 автобус, 23 трамвай, 10 троллейбус жәліп етілейшек. Әміне темір юл вокзаларынан Кремль хам Кәжә бистәсі метросы аша Қазан аренаға шаттылар, яғни зур автобустар қаракет етешек. Ол һәр кім үшін де бушлай болашақ. Ойзар Шаймарданов, Ильшат Мухаметов, Яңа ғасыр каналы. Қазанда FIFA-ның төп билет үзегі ішілей башлады, ол Қазанның Кремль Яр бойында орнашқан. Мында жанатар паспорт аларға бола. Бауман урамында орнашқан Fan ID үзегіне де кіші келіп күне тұра, яқын арада шундай ұғы үзег Читаев урамында да ашылашақ. Есіңізге түсіреміз, әлігі документсіз футбол ярышларына кіртмейлер. Бүгінге 3000 кіші документ алу үшін тіркелген. Оның үшін алдан Fan ID.ru сайтына кіріп, ғариза қалдыруға керек. Жанатар паспортын хатта балаларға да аласы. Бүгін елдің ілімтә министрлігі билеттарына алдан алу мәселесіне видео ілімтә аша ашықлық кіртті. В Казани очень эффективно организован. Қазанда тіркелу де жанатар паспортын алу да ұйышқан түсті бара. Бірді халық биг актив. Енді 3000-ге жақын Қазанды тіркелген. Біз конфедерациялар кубогы уақытындағы оңай тәжірибені қатерлейбіз. Қазан аны ең жоғары дәрежеде ұйыштырған еді. Сіз Татарстан хабарлары топшыруының түп шығарылышын қарайсыз. Алдағы минутларына. Ғұмырларын сақлап қалушы Қушымта. Шынлапта бік оңайлы приложение болып шықты бұл. Қушымта білен Руслан Қысындиновта танышып қайтты. Бүгін ұлыс лағашыларға операция сатылар. Бұтақтың нәп ортасындан икіге бөлінерге тиіш. Урман хирургиясы нәрсе ол? Шылпан Қосымова білішті. Рестем Гүніханов балықны нендей қормаққа тата, хоккейда кім жеңешек, шын жетекші нендей болырға тиеш. Еш гвардейшілер бүгін Татарстан президенті білен оралашты. Есеуізге түшірек, Юғары Ислан районында Россияның білім беру форумы оза. Бүгін алар янына Тина Кандылаки келді. Идарәші тәжірибесі білен Рестем Гүніханов ұртақлашты. Президент кеңешлерін Лейсен Сабирова ішітті.
Вы все задачи так легко решаете? Конечно. Бередалар дуртенщикен, эшкюб, широттагы чурашу алдынан біраз хал алалар хам сырау әзірлейлер. Какие методы поддержки молодежи хотелось бы услышать, чтобы мы тоже это транслировали? Бу катнашушыларны иң кызык сындырган сырау. Под эту структуру должна быть инфраструктура. Там детские спортивные школы, подростковые клубы. Мы все-таки думали, молодежная политика и спорт вместе или отдельно. Вот их разделить очень сложно. Ахар социальный проект на негизинде кишлик бисаты от этой президент. Можно иметь сколько угодно идей, если не будет немножко денег, будет сложно. Поэтому обратите внимание на экономику. На те деньги, которые ты поедешь в Москве, будешь просить, это тоже надо добавку. Надо опираться на свою финансовую обеспеченность. Татарстанның социал-икътисади өлкәдәге алдынгы төбәк булуын күпләр белә, ә җитәкчесен инде сифатларга ия. Начальником вы всегда станете. И, наверное, не всегда будете довольны, что стали начальниками. Күрмәгәннең күрәсе килә, күргәннең качасы килә. Я по своему характеру бизнесмен. Вот зачем было мне оставаться в государственной власти? Но сейчас уже поздно. Президент яшьләргә үзләрен төрле өлкәләрдә сынарга тәкъдим итә. Молодежь сильнее, чем черный чемоданчик, который там есть. Президент яшьләр белән үзенчә шаярты баралаша. Мишерця татарча, беренче вопрос, а на рысын русский я переведу. Ну давайте лучше по-русски, чтобы все слышали, давайте, а то скажут, что ты на свидание мне назначаешь, а я думаю. Кыз Рустам Минхановтан Гагарин кубогын кімі тошак деп кызықсынам. Конечно, я болею за Акбарс. Но мои близкие друзья болеют за ЦСКА. Значит, да. Мы за красивый спорт. Олар 2 сағатка яқын оралашты. Яшлар үз төбәкләреннән сәләм юллый һәм кунакка чакырам бүләк итеп күлмәк тапшыралар. Ләйсән Сабирова, Игорь Романов, Яңа Сыр каналы. Ретро-автомобиль хужалары темир отларын ялтыратып, сезон ошарға әзірләне. Бүгін Қазан Мелимәдәни үзәгінде автор-ретро-клуб 21 іштимағы ешмасы ұзған елға нәтиже асап, бұйылға планларын борлады. Сезоны 9-шы май парадында ошышақлар. Анда Тольятти, Екатеринбург, Шебоксар шахарларында ретро-техника фестивалері хәм автоузышларда қотнашырға жиналар. Хар елдағышы август айында Қазанда тарихи техника фестивалі ұзашақ, бұйыл оның орны өзгәрі. Ретро-автомобильләріні Шонғышуы комплексында Иннополиста көріп ұлашақ. Алдағы мәгълүматыбыз журналистлыққа оқу үшін ТНВ грантын алырға теләушілер үшін конкурсының бірінші этабы бүгін тәмамлана, шақтығына ижады үшілер келді. Ертегә екінші турына старт берілі. КФУ-ның журналистика бөлігіндә Яңа ғасыр хисабына оқып, анар біздің каналда ішілерге теләушілер 19 апрельге қадар конкурсқа язылырға тиеш. Аның тәртибі турында ТНВ сайтынан білерге мүмкін. Баш битке кірерге конкурсының баннерын ашырға керек. Бірінші ижады үш эссені pr.tnv.mail.ru адресі бойынша жібересі. Ертегә соң болашақ. Узған ел Россиеде 1722 кіші поезд астында қолғаны Татарстанда 37 кішінің ғымыры темір елда уақытсыз үзілі. Шыны соянышылы болар орасында да тән жарақатлары алушылар соны орта. Ешқына бәләға иқтибарсызлық, қылақшықлар кейіп музыка тыңлау башлықыны батырып кию кедірі дей білгішлер. Қазандағы дәттен тұшқайны бұлдырмай қалу елін тапқанлар. Мақсус мобиль қушымта ердемінде. Ол кішілерге нешек ердем ете алашақ? Руслан Хысынтинов дәуам ете. Иқтибарсызлық қоядыр ошығы құлақшы кейіп музыкатыңға арқасында бірні ішітмәу ешқына бәләге кетірі. Сыңғы еларда смартфон телефонға беріліп, поезд астында қалушылар сан артқан. Было травмировано 52 человека. Узған ел Қазан бойынша 34 кіші поезд астында қолып өлі, 52-сі түрлі тән жарақатлары ола Россия бойынша босан бірінші тапқыр көріп, 1722 кішінің ғұмыры уақытсыз үзілі. Фажиғаларыны болдырмау мақсатынан Қазанда мақсус мобиль қушымта ішіліп шығарғанлар. Приложение показывает расстояние до железнодорожных путей, издает звук, идет вибрация, идет блокировка всего медиа-контента. Әлігі ол балалар үшін үштенген аны кәрезді телефонға яздырыға керек темір елға жетерге 50 метр қала телефон мақсус тауыш бірі башылай. Әгер де малай хәм қызлар музыка тыңлап темір ел станциясына яқынлашса, музыка шылайық, ойнаудан тоқтай. Мен қалса бұл приложение бек оңайлы, хам келешекте де біздің балаларымызды сақлау үшін бек ердәмедер деп ойлайп өлем.
Разработку данного приложения мы начали в ноябре прошлого года. Без бухушмтана узган ялнан ноябрьнде шли башлада. Тулусанча шляпщего осень не баре дюртай уакат китте. Возможность родительского контроля. Эти янилер узлернан телефона ваша кушмтага крип баларнан койда юрганен ниши харекат иткенен кура ола хаталарна кабаклар ма юкма она сада шаглаша. Кушмтабетн России бы инча шли а на телефонга яздро бушлай. Руслан Сыдинов, Марат Зайдуллин, Яңа ғасыр каналы. Ағаштарға да операция бар. Сабар айнының урман селекция ұрлықшылы күзегінде ылыслы ағаштарға операция содылар. Білгіштер ғади шыршыға шыныққан хәм барлық табиғи шортларда да усяуларлық үсінті елғей. Әлігі ішіні тәжіребәлі күшілеріне баш қара, еш қарала білгіштері де жәліп етілген. Әлігі операция не үшін керек? Шолпан Касимова. Кесіп аламыз. Ши стартабыз аны ылыслардан. Әлігі операцияны башқарғанда белгілі бір қағидаларын естен шығармаққа керек. Пышақ білән шеткенде сақ боларға, өсінтінің өзәгін кесмәске. Олар да кіші кібік, зиян солынса қырай. Үшіні мені шушындай кесілген орнына кіртіп қоябыз. Мені шушындай болашығы біздің. Специальны лент алабыз. Ол лент алыла берсе біздің 2-3 атнадан соң өзінден өзі торала башлаяшық. Бір айдан соң әлігі бұтақ яш үстінтіге ялғанырға тиеш. Операция оңышлы болған шырақта оның үші кесіп алына. 30-40 күннен оларыны жерге отыртырға мүмкін. Мұндай операция ұзған оғашлар нық бола ауруларға беріш ме? 500 оғашының 300-і орша орман қожалығына отыртылашақ. Қалған 200-і запасқа қалып тұра. Әгер де керек болмаса, оршада барса да яқшығына өсіп кетсе, қолған 200-ін соба территориясында отырташақ бұзалыла берсе. Урман хирургиясы білен ішіленген ағашлардан ұтыртып өстірілген плантациялар біздің республикада алар бар. Ибейінскінде біз ұл плантацияларда ұл ағашларының ұрлықларын жиябыз. Но улырлық бегенескінге бізге жетмей. Сабар айуны урман селекция ұрлықшылық өзәгі Россия бойынша ең яқшысы болып санала. Хазір береді 4 теплица үшілей 12 миллион өсінті жетіштірілі. Әлігі шыршыларыны март ақырында ұтыртсаларда олар енді шытып шыққан. Береді олар өсірші үшін ойрым шартлар тудырылған. Май башында оларыны ошыққа уаға шығарашақлар. Береді олар шынығы оларға тиеш. Бір айдан соң оларыны енді қырларға, урманларға ұтыртырға мүмкін болашақ. Әтеплицаларда келесі шәшушері май-юн ойларында болашақ. Скандинавия технологиясы бойынша ұшлаушы бұйзек, швед машиналары комплексі ярдамында өсінділеріні бір елішінде өстірі. Ғадати сол білән шәшіп өстіргенде мұңа 2-3 ел тәләп етілерейді. Өсінділер урман құжалықларына, питомникларға, бақшашылық өзәкілеріне ұзатыла. Ел сайын 1 миллион дәне көрші тібәкілерге, шетелдерге сатыла. Шылпан Қосымова, Әмір Залюшев, Яңа ғасыр каналы. Борис Борсында дұрыс сезінген кеше ұзған хоккейда ЦСКА жеңді. Сөз көрезешілік қылған кәже хақында. Есіңізге түсіребіз, ойынға бір күн қола башлағанда Борис білән Роза қошаматлы кәжелер командаларының есімдері біркітілген кәбістегі өрліп жеңушілерін форазлады. Жанатарлар қоршында шоқты қаушаса да, 6 айлық Борис елғышмаған келешекте ең сезгірі боларақ Борис футбол бойынша дүния чемпионаты уақытында да көрезешілік қылдыр деп күтілі. Әлігі сағатқа шынды мәлімет спорт жаңалықтарын менің коллегам Илдар Сафиуллин жеткірер. Илдар, қайырлы кеш. Қайырлы кеш, Айгүл. Хоккейшыларымыз жанатарларын сүйіндіре алмады. Бошқа тірлерде неге шотлықлы жаңалықтар бар? Біздің Қазанда бүгіндерде спорт гимнастикасы бойынша Россия көлеміндегі жарыстар бар. Анда тіпті Олимпия ойындары чемпионының да шығыстарын қорғарға мүмкін. Спорттағы һәм бошқа жаңалықтар турында қысқа рекламадан соң дәвам етеріз. Яңа ғасыр каналында ғана қалыңыз. Егерме алтыншы апрель пирамида Болгар радиосы концерты. Татарстанның халық артисті Нафкат Нигматуллин өзінің дәртлі, талантты егітләрі қызлары білән 24 март Екатеринбург, 25 Нижний Тагил, 20 апрель Тобольск, 21 Астана, 22 Чикча, 24 Большеречие, 25 Тара, 26 Тевриз, 27 Омск, 28 Новосибирск. 26 апрель Куян Эдвардның ғажайып саяхаты. 27 апрель Супер Киел. 28 апрель Махаббат көгершіндері. 30 апрель Кишер Миненкей. Яңа бинабызға рәхим етігіз. Автомобиль «Лада» с выгодой до 203 390 рублей – это реально. Только в апреле КАН «Авто» на Мусина увеличил выгоды на автомобили «Лада». Действует государственная программа КАН «Авто» Мусина 37. Семечки от Мартина. Мы помогаем сохранять традиции. Ищешь автомобиль? Автоцентр «Марка» отдает японский «Датсун» за так. Узнай подробности по телефону 4-5-3-7.
Ты видела, какой Ленка фасад сделал? Не имеешь в виду. Фасадные панели, водостоки, дренаж, конфетка. Альтопрофиль. Сделаем идеальный фасад для вашего дома. Грандиозная скидка в аптеках Фармленд. Внимание! 20 апреля во всех аптеках Фармленд скидка от 15 до 20% на все. Запомните, аптеки Фармленд. 20 апреля скидка до 20% на все. Искать дальше? Себе дороже. Если не Сан, то в Марке. В апреле 2 ТО в подарок. Телефон в Казани 4-5-3-1. Санаторий УВА приглашает. Новая программа «Антистресс» за 5 дней. Всего 10 900 рублей. Подробная информация по телефону в Ижевске 780-571. Добро пожаловать в семью. Телекарта. Смотри, не переплачивай. 21 апреля в 10 часов Казанский государственный аграрный университет приглашает на день открытых дверей Института экономики. Пожарному подразделению «Казаньоргсинтеза» 55 лет. Три части оперативного реагирования, 213 сотрудников МЧС. Современная техника, оборудование и снаряжение. «Казаньоргсинтез. Химия достижений». Сез көтіп алған, сез яратқан. Болғар радиосы концерті. 26 апрель «Пирамида». Татарстан спортшылары фехтование бойынша Европа көлемендегі ярышта чемпион болып танылды. Республикабыз қызлары Әділе Абдрахманова белән Регина Гарифуллина яшьләр арасындағы біріншілікте командалы түрде уңышқа ерішті. Ярыш бұл күннәрде Әрменстанда өтті. Финалда россиялар Польшадан келген көндәшләрін жеңіп шықты. Алтын медальяларын тәбрик итәбез. Әбіздің хоккейшілер қызғаныш уңышқа еріше алмады. ЦСКА белән Акбарс финалдагы 3-нче уенны үткәрде. Беренче периодта исәпне Казан клубында тәрбияләнгән хәзер Мәскәүдән яклаучы хоккейче Кирилл Петров ачып җибәрде. Антон Ландер һәм Станислав Галиев тырышлыгы белән кунаклар өстенлеккә ирешә. Алга таба хуҗалар көчләренә тигезләп куйды. Овертаймда Кирилл Петров Акбарсларның хатасыннан файдаланып хәлиткеч голны юллый. Исәп Мәскәү клубы файдасына 3-2. Серияда Акбарс 2-1 исәбе белән алда бара. Чираттагы уен да иртәгә Мәскәүдә үтәчәк. Казанда спорт гимнастикасы бойынша бүгіннәрдә Россия күләмендәге ярыш бара. Гимнастика үзәгендәге искиткеч матур һәм уста чыгышларны без дә карап кайттык. Казан бүгіннәрдә шын мәгънәсендә гимнастика үзәгенә әверелде. Монда ил күләмендәге генә түгел, дөньяда иң көчлеләрдән саналган спортчылар чыгыш ясый. Дәрәҗәле ярышта данлыклы спортчы милләттәшебез 2 мәртәбә Олимпия уеннары чемпионы Алия Мустафина да катнаша. Бу чемпионат минем өчен гадәти булмаган бик мөһим старт булачак. Ник дигәндә бик зөхтә нәфис булды. Бәби алып кайтканнан соң кешедә ниндидер үзгәрешләр күзәтелә. Бу бик җаваплы ярыш. Россия Федерациясе 6 миллион ярымга безгә спортчы хазары бүләк итте, помощлар, снарядлар. Киләчәктә индаларны ярыш үткәннән соң безнең республикабызның кайда бу спорт гимнастикасы белән шөгыльләнәләр, шул мәктәпләргә бирергә дигән өметтә торам. Беренче эшлеккә эләккән спортчылар Россиядән Европа һәм дөнья чемпионатларында яклаячак. Ә Казандагы ярышларга ял көне нәтиҗәләр ясады. Әлегә менә шундый яңалыклар иде. Спорт белән шөгыльләнегез, сәламәт тәндә, сәламәт акыл, исән-имин булыгыз. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Эфирда һава торышы. Сыйфатлы һәм арзан шкаф купе телисезме? Данил мастер млачанга ашырыр. Апрель аенда 20% ташлама белән заказ бирергә ашыгыгыз. Данил мастер. Казан, Восстание, урам 23-нче йорт. Телефон 2-167-166. Яндекс погода сервисы мәгълүматы буенча, көньяк көнчыгышта, Бөгелмә, Баулы, Знакайда болытлы һәм яңгырлы. Температура 7 градус җылы. Төньяк көнчыгышта түбән Кама, Актаныш, Алабугада шулай ук яңгырлы. 6 градус. Төньякта Минзәлә, әгерче Менделеевскида яңгыр явып үтәчәк. 6 градус җылы. Төньяк көнбатышта Орша, Кукмара, Балташта яңгыр булу ихтимал. 7 градуска кадәр җылы булачак. Көньяк көнбатышта Болгар, Бош, Пралида булытлы һәм яңгырлы. Температура 6 градус. Үзәктә Чистай, Нурлатов, Субайда синоптиклар яңгыр вәгъдә итә. 6 градуска кадәр җылы булачак. Алда көннәрдә шулай ук яңгырлы көннәр көтелә. Температуралар түбәнәйә, җылырак киләсез.
Мошхлабыз Казанда яңгыр көтілі. 6 градустан 8 градусқа қадар шыла. Түні оқтан күшілі жел. Атмосфера басымы түргіміш бағынасының 748 мм-інде шкелеті. Хауының шауыштырма шадымалығы 63%. Жердің магнит қыратыныш. Әлігі сағат кәмінәш олар, сізнің мүлін студияда мен Әлбінішу Хапу еді. Күндер яңғырлы деп мұңсын алып отырмағыз. Исәлікті көрішек. Сау болығыз.